вирустың инфицирлеуші дозасы деген болады. Дәрілік заттардың мөлшері бәрі көрсетілген. Адам аппаратта жатқанда 2 күннен 1 аптаға дейін ұйықтауы мүмкін. Қауіпті вирус қарқын алып, ағзаны әлсіретіп, әлдіні алып ұрғанда, сырқат атқынып, ет жақындарымыз көз жұмғанда осы аурудың емін іздеуге жаппай кіріскеніміз рас. Дәріханадағы дәрімекті дорба толғанша сатып алып жатқанымыз да содан болса керек. Бұл түсінікті. Десе де, өзін өзі өзін білемге салып, емдеп жатқандар да жетерлік. Нәтижесі өздеріне белгілі. Ендеше айтайын, елімізде білікті дәрігерлер мен белгілі медицина ғалымдарынан құралған біріккен комиссияның бекіткен емдеу протоколы бар. Бұл протокол жыл соңында шығыстағы көршіде вирус шыққанда ақпанның басында ақ дайын болды. Алайда осы уақытқа дейін вирустың дамуы мен ағзаға тигізген әсерін ескере отырып, толықтырылып келе жатқан жасырын емес. Ондағы мақсат коронавируспен күресте ең тиімді емдеу жолын табу. Арнайы репортажымызда осы тақырыпқа арналмақ. Армысыздар, құрметті көрермен, COVID-19 емдеу протоколы. Сөз басында мына мәселені анықтап алғанды жөн көрдік. Емдеу протоколы ақыш, Жапония, бірқатар Еуропа елдерінің жүргізген ғылыми зерттеулеріне сүйене отырып жазылған құжат. Мұндағы емдік шаралар вирустың ағзаға келтіретін зардабын тоқтатуға, ағза мүшелерінің жұмысын күшейтуге негізделген. Кез келген клиникалық хаттама жасалған кезде ол дәлелді базасы бар, жаңа кеңестер дәлелді базасы бар ем түрлері ғана қосылып отырады. Сондықтан екеуі де қос жүрді деп айтуға болады. Яғни өзіміздің елдегі тәжірибе мен шетелдік тәжірибенің екеуі қосарланып отырып, сол клиникалық хаттамаға уақытылы дер кезінде енгізіліп отырды. COVID-19 инфекциясының негізгі қоздырушысы SARS-CoV-2 аталатын вирус штамы. Бұл вирус штамының басты нысанасы өкпе. Ол өкпеге екі түрлі жолмен шабуылдайды. Біріншісі, өкпенің альвеоцит аталатын жасушаларын зақымдап, иммундық қабыну синдромын тудырады. Екінші жолы, өкпе қан тамырларында қан ұйығын қалыптастырып, тромб қабынуына алып келеді. COVID-19 вирусының инфекциялық 4 кезеңі бар. Инкубациялық кезең, бастапқы кезең, ерте өкпе кезеңі және асқынған өкпе кезеңі. Инкубациялық кезең 2 күннен 14 күнге дейін созылуы мүмкін, ал вирустың бастапқы кезеңі 7 күнге созылады. Бұл уақытта вирус қан айналымына еніп үлгереді. 8-ші күндегінде вирус өкпедегі қан тамырларында қан ұйығын қалыптастырып, тромб қабынуы басталады. Науқастың демігіп, ауа жетпей қиналуы да осыдан. Соның салдарынан қанға оттегі жетіспей, күре тамыр қысымы өзгеріп, жүрек қағысы ауытқиды. Вирустың әрекет ету кезеңінде өкпенің 50% зақымдалады. 4-ші инфекциялық кезең науқас үшін ең ауыр кезең саналады. Аурудың 15-ші күні басталатын бұл кезеңде науқас өздігімен демалудан қалады. Вирус өкпе қан тамырлары, бауыр, бүйрек, тағы басқа ағза мүшелерін істен шығарады. Терапиялық терезе деген болады. Яғни тура ол да жаңағы тікелей сол пациентті жүргізіп жатқан жаңағы емдеуші дәрігердің жаңағы қосымша барлық факторларды бірге қосалқы бір сурет ретінде көріп, сол кезде қай уақытта сол уақытта тағайындауға бола ма болмай ма, яғни шешетін ол емдеуші дәрігер. Бастапқы кезеңде вирус жұқтырған адамның бойында алғашқы белгілері пайда болады. Ересектерде дене қызуы көтеріліп, әлсіздік, дімкәстік, тершеңдік, бұлшық ет сырқырауы, бас ауру, тамақтың жыбырлауы, құрғақ жөтел, дәм және иіс сезбеу, мазасыздық, көкірек қуысындағы ауырсыну сезімі пайда болады. Ал асқынған жағдайда дем жетпей, демікпе пайда болады. Жүрек қағысы артады. Қарт кісілерде аурудың алғашқы инкубациялық кезеңінде еліру, сандырақ пайда болып, жүрек қағысы артады, күре тамыр қысымы төмендейді. Бұл уақытта балаларда бас ауырып, мұрын бітеліп, сирек жөтел, диарея, тамақ ауруы пайда болады. Дене қызуы көтеріледі. Емдеу протоколында вирустың адам ағзасына келтірген зиянын ескере отырып, аурудың асқыну дәрежесі анықталған. Олар 4. Мұндай классификация қабылданатын ем шараларын жүйелеуге бағытталған. Вирустың инфицирлеуші дозасы деген болады. Яғни сіз қандай жағдайда сол вируспен кездестіңіз? Мүмкін сіз жаңағы ауырып жатқан адаммен ұзақ уақыт, бірнеше сағат бойы жаңа желдетмейтін жаңағы бір жерде отырдыңыз. Ол жабық бөлмеде, ол кезде сізде қабылданатын инфицирлеуші дозаның жоғары болғандығын көрсетуі мүмкін. Ал егер мүмкін инфицирлеуші доза төмен болса, әрине біз ауырмаймыз, немесе симптомсыз болуы мүмкін, немесе жеңіл формада өтуі мүмкін. Екінші орында әсер ететін ол жаңағы тікелей сіздің иммунитетіңіз. Яғни қандай жағдайда сіз сол жаңағы вируспен кездестіңіз. Екіншіден жаңағы ауру басқа да қосалқы аурулардың болу болмауы. Яғни осы факторлар барлығы қосылып жаңағы жеңіл немесе орташа ауыр, қай дәрежеде ауыратындығын көрсетеді. COVID-19-дың 4 асқыну дәрежесі бірнеше белгілері мен көрсеткіштері арқылы анықталады.
Асқыну дәрежесі дене қызуы, демікпе, демалу жиілігі, сатурация, яғни қан құрамындағы оттегі көлемі, өкпенің зақымдануы ауқымы және жүрек қағысының жиілігі арқылы анықталады. Емдеу протоколында негізгі екі емдеу тактикасы қарастырылған: амбулаторлық және стационарлық. Амбулаторлық емдеу әдісі симптомсыз, жеңіл, орташа ауыр дәрежедегі және ауруханадан шығарылған науқастарға қолданылады. Қазіргі кезде антибиотиктерді өте көп науқастар кейде өздері дәріханалардан сатып алып жүріп қолданады. Бұл коронавирус вирус болғандықтан ол антибиотиктер тек қана бактерияға әсер етеді. Яғни вирусқа оның әсері болмайды. Сондықтан бактерияны антибиотиктер қолданған кезде ол ағзадағы пайдалы бактерияларын жойып тастайды. Оның бәрін болдырмас үшін әрбір дәрілік затты ұтымды пайдалану керек, яғни рационалды пайдалану керек. Қосымша асқынуы жоқ, сырқаттың жеңіл түрімен ауыратын науқастарға тәулігіне 75-150 миллиграмм мөлшерінде ацетил салицил қышқылын қабылдау ұсынылады. Алайда 65 жастан асқан қарттарға ем қабылдамас бұрын жан жақты зерттеу жасалуы тиіс. Жеңіл формасында осы негізгі ем әдістері ғана берілген. Халық арасында кең тарап отырған жаңа антибиотиктерді осы жеңіл дәрежесінде қолдану, басқа жаңа гормондарды өте кең қолдану өте кең орын алып отыр. Бұның ешқандай жеңіл дәрежесінде қажеттілігі де жоқ. Ол тек сіздің ағзаңызға зиянды әсер етуі ғана мүмкін. Себебі антибиотиктерімізде жаңағы гормондарымызда ол жеңіл дәрежесінде пайдаланса, ол иммунитетке тежеуші әсер көрсетеді. Яғни иммунитетті тежеу арқылы сіздің ағзаңыз жаңағы вирусқа өз деңгейінде өз күшімен төтеп бере алмайды. Тамырдағы қан ұйығының алдын алу үшін қан сұйылтатын дәрілер тізімі бар. Сырқаттың орташа ауыр формасы үшін ривариксабан, алексабан, дабигатран экстилаты ұсынылып отыр. Аталған дәрілер күшті антикоагулянт болғандықтан бүйрек жұмысы бұзылған, асқазан ішек жарасы бар, жоғары күретамыр қысымы қан ұйығы бұзылған науқастарға аса қауіпті. Клиникалық хаттамада дәрілік заттардың мөлшері, интервалы бәрі көрсетілген болып келеді. Бірақ егер де науқаста қандай да бір қосалқы аурулары болатын болса, яғни жүректік қарыншалық фибрилляция, жүрекшілік фибрилляциялар болатын болса, онда немесе терең веналардың тромбозы бар, анамнезінде бар науқастар болса, оларға әрине пероралды антикоагулянттық дәрілік заттар базистік терапия ретінде қолданылып отырады. Бұл науқастар егер де сырқаттанған болса, олар ары қарай емдік деңгейін жалғастыра береді. Стационарлық емдеу әдісі аурудың орташа формасынан бастап қолданылады. Бұл ретте дәрісіз емдеу әдісі өкпедегі оттегі көлемін ұлғайту үшін етпетімен жатқызып демалу негізгі ем шараның бірі. Патогенетикалық терапия барысында дене қызуы көтерілген науқасқа парацетамол немесе ибупрофен препаратын ішу жеткілікті. Эксперименталды әдістің бірі этиотропиялық терапия. Ремдесивир және фавипиравир дәрілік заттарын қолдану ауру белгісі пайда болған алғашқы 78 сағатта жекелеген жағдайда рұқсат етіледі. Аталған препараттар ағзадағы вирустың таралуын тоқтату үшін қолданылмақ. Фавипиравир, айтатын болсақ, оны өте гепатотоксикалық, кардиотоксикалық және де тератогендік әсері жоғары болып келеді. Гепатотоксикалық дегеніміз бауырға өте қатты зиян әсерін көрсетеді. Сонымен қатар кардиотоксикалық әсері ол QT интервалының жоғарылауына, ұзаруына алып келіп отырады. Ол жүрекшілік аритмиялардың пайда болуына және де жүректің кенеттен тоқтау синдромына алып келіп отырады. Үшінші зиянды әсері ол тератогендік әсері. Егер де науқастар, жүкті әйелдер әсіресе бұл препаратты қолданатын болса, болашақта ол балаларда мутациялық түзілістердің пайда болуына келіп отырады. Сондықтан да ол препарат өте зиян және де жанама әсері пайдасына қарағанда жанама әсері өте жоғары болып келіп отырады. Өкпе 50%-ға дейін зақымданғанда ауыр дәрежедегі науқасқа инфузиялық терапия мен респираторлық көмек көрсетіледі. Арнайы ерітінділер енгізіліп, қан құрамындағы оттегі көлемін арттыру мақсатында мұрын қуысы арқылы немесе масканың көмегімен оттегі берілуі тиіс. Аталған әрекет нәтиже бермеген жағдайда науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылуы керек. Екі әдіс болады емдеудің. Бірінші әдісі маска кигіземіз. Арнайы маскалар бар. Ең бірінші осы әдісті қолданамыз. Егер де осы әдіс науқастар жағдайын жақсартпайтын болса, ентігі азаймайтын болса, сатурациясы көтерілмейтін болса, маска ішіне вентиляцияда біз ол науқастарды инвазивная вентиляция дейді. Арнайы интубационный трубка бар. Ұйықтатып, трахея қоямыз, кеңірекке қоямыз. Жасанды өкпен желдеткен кезде демалу көлемі, содан кейін басқа да параметрлер болады. Медициналық соларға қараймыз. Соған байланысты адам аппаратта жатқанда
2 күннен 1 аптаға дейін, кейін оқастар одан да көп уақытқа дейін ұйықтататын дәрі алып ұйықтауы мүмкін. Біздің қазір үстімізге киіп жатқанымыз бұл обаға қарсы қорғаныс костюмі деп аталады. Стационарлық емдеуде жатқан науқастарға бару үшін дәрігерлер күнделікті осындай қорғаныс костюмін киеді. Артериалды. Өкпе артериалды. Өкпесі 75%-ға зақымданған, бактериалды асқынуы бар, ағза мүшелері зақымданған, қан ұйығы асқынған науқастар үшін глюкокортикостероид қабылдау ұсынылады. Егер де иммундық жауап науқастарда жоғары болатын болса, иммунологиялық реакциялар пайда болатын болса, ағзада сол реакцияны басу мақсатында глюкокортикостероидтарды тағайындайды. Науқастың жағдайын жақсарту үшін, яғни тек қана ауыр жағдайда тағайындалу керек. Ал қан сұйылтушы препараттар деп атсы, антикоагулянттар. Бұл препараттар тек қана көрсеткіш бойынша оның профилактикалық мөлшері болады, және де емдеуші мөлшері немесе аралық мөлшері деп атайды. Ол тек қана стационарлық жағдайда мониторинг жасау арқылы, яғни ол жерде МНО, Д-димер дейді, дәрігерлер біледі, солардың мөлшерін анықтау арқылы тағайындалып отырады. Яғни тағайындалған кезде сол мөлшерін мониторинг жасау керек. Себебі егер де жоғарылап төмендеп кететін болса, дозаны коррекциялау керек, немесе қарау керек. Себебі науқаста қан ақыштық синдромының болмауын алдын алу үшін. Антикоагулянттар мен глюкокортикостероидтар ағзаның жұмысын реттегенімен оттегі жетіспеушілігі басты мәселе болып қала бермек. Өте ауыр жағдайдағы науқастар үшін қолданылатын ем әдісінің бірі ол экстракорпоралды мембранда оксигенация әдісі. Өте ауыр жағдайда жатқан науқасқа өкпені жасанды желдету аппараты көмектеспеген жағдайда емдеу протоколының ең соңғы әдісі экстракорпоралды мембранда оксигенация, яғни қанды оттегімен қамтамасыз ету терапиясы қолданады. Ол үшін сығылған ауа, оттегі және вакуум бір мезетте ЭКМО құрылғысына беріліп, және арнайы түтікшелер арқылы тікелей науқастың жүрегіне оттегімен байытылған қан беріледі. Соның арқасында адам ағзасы, науқастың ағзасы оттегімен байытылады, және оның өкпесінің жұмыс істеуі жақсара бастайды. Экстракорпоралды мембранды оксигенация терапиясының қолданыс шектеуі жоқ. Бастысы, науқастың бойындағы өмір демін қамтамасыз ететін құрылғының арқасында өкпе қалпына келіп, ағза мүшелерінің қайта іске қосылуы маңызды. Әр науқастың жеке жағдайына байланысты қалпына келу уақыты бірнеше аптадан бір айға дейін жалғасуы мүмкін. Международная ассоциация экстракорпорального поддержания жизни. Экстракорпоралды терапия жөніндегі халықаралық қауымдастық коронавирустық пневмонияға қатысты ғылыми мақалаларын жариялаған болатын. Сол ғылыми мақалалар мен отандық тәжірибелерімізді есепке алып, біз протоколда ЭКМО-ны пайдаланудың егжей-тегжейлі нұсқаулығын жазып шықтық. Сағат бойынша науқастың көрсеткіштеріне байланысты әрекет ету қадамдары көрсетілген. И на основании опыта тех пациентов, которых лечили в нашей клинике тоже. Қанды оттегімен байыту терапиясында әсері күшті гормонды стероидтар, қан сұйылту препараттар мен инфузиялық ерітінділер науқастың жеке көрсеткіштерін ескере отырып дәрігерлермен тағайындалады. Экстракорпоралды мембранда оксигенацияда жатқан науқастардың сағат сайын сынамасы алынып, қадағаланып отыруы тиіс. Себебі ауыр жағдайда науқастардың бойында ағза мүшелері жұмысының ауытқуы, қан тамырларындағы қан ұйығы, ағзаға оттегі жетіспеушілігі секілді бірнеше асқыну қатар жүреді. Антикоагулянт немесе қан сұйылтатын препараттарды ЭКМО кезінде қолдану негізгі алғышарттың бірі. Тәулік бойы үздіксіз қан сұйылтатын препарат қолдану қажет. Онсыз қан препараттың ішінде ұйып қалуы мүмкін. Біз мұны үнемі қадағалап отырамыз. Емдеу протоколына енгізілген тағы бір емшарасы иммунды плазма құю әдісі. Бұл әдіс қан тамырындағы тромбоэмболиясы жоқ ауыр жағдайдағы науқастарға ұсынылатын емшараның бірі. Бұл әдісті емдеу протоколына енгізуде еуропалық және ақш ғалымдарының дәлелді базасы негізге алынған.
Их рекомендации были основаны на оценке сатурации, то есть напряжения кислорода. Шетелдік тәжірибе қандағы оттегі көлеміне, демалу жиілігіне, өкпенің рентгендегі кері даму динамикасына негізделген еді. Осы аталған өлшемдер бойынша плазма құю әдісін қолдануға рұқсат етілген. Өз тарапымыздан осы аталған қатаң талаптарды жұмсарту үшін оттегімен емдеу терапиясы мен реанимация бөліміне ауыстыру талаптарын қостық. Демек, орташа ауыр жағдайдағы науқастың сырқаты асқынғанда оны өкпені жасанды желдету әдісіне жеткізбей иммунды плазма құю терапиясын қолдануды ұсындық. Предусмотрели применение плазмы на ранних этапах его тяжелого состояния. Иммунды плазма құю әдісі вирустан жазылып шыққан адамның қанындағы қалыптасқан антиденелерді ем ретінде қолдануды көздейді. Дәрігер маманның айтуынша, мұндай антиденелер аурудан айыққан адамның бойында бір айға дейін сақталады. Иммундық плазма құю әдісін қолдану тактикасында инфузиялық терапияның мөлшерін төмендету жазылған. Яғни науқасқа енгізілетін глюкоза мен физ ертінді секілді сұйықтықтардың мөлшерін азайтып, содан соң ғана иммунды плазманы құю керек. Себебі плазманың өзі де сұйық күйінде қолданылады. Мұның бәрі емдеу протоколында көрсетілген. Алғашқы сырқаттанудан кейін адам бойында қалған жасушалар екінші рет вируспен байланысқа түскенде оянып, вирусқа қарсы қайта күрес бастайды. Сондықтан жазылып шыққан науқастардың донор ретінде плазма тапсыруы, бірнеше адамның өмірін сақтап қалуы бек мүмкін. Донорлық плазманың құрамындағы антиденелердің пайыздық мөлшері белгілі дәрежеден төмен болмау керек. Мысалы, бір адамда 6%, енді бірінде 3, ал үшіншісінде 1.5% болуы мүмкін. Біз осы көрсеткіштердің ішінде орташа көрсеткіш 3%-ті басшылыққа алып отырмыз. Демек, плазма тапсыратын донорлардың бойында антиденелер 3%-тен төмен болмау керек. Емдеу протоколына енгізілген емдеу терапиялары міне осындай. Бұл аталған емшаралар тек қана дәрігерлердің қадағалауымен және әрбір адамның жеке сынамаларының нәтижесіне қарай қолданылуы тиіс. Оны протокол авторлары ашық айтады. Себебі құжатта көрсетілген емдік шаралар ең бірінші кезекте ұсыныс. Сондықтан амбулаторлық немесе стационарлық емшараларын өздігінен қолдану науқас үшін аса қауіпті. Елімізде эпидемиологиялық ахуал түзеліп келе, сырқаттан жазылып шыққандардың да саны артуда. Карантиндік шаралар аяқталған соңда сақтық шараларын ұстанудан жаңылмағанымыз абзал. Ендігі ретте қазақтың ескі сөзі ауру қалса да әдет қалмайды деген тіркес басқаша мағыналық реңкке ие болары сөзсіз. Сақтықта қорлық жоқ. Аман сау болайық.